оқымайтын, жұмыс істемейтін, қайта даярлаудан өтпейтін, ештеңеге құлықсыз жастардың саны артуда. Тіпті осы санатқа жататын жастарға арнайы атау пайда болған екен. Нақтырақ айтқанда, нич жастары деген термині. Нич жастары деген терминге біздің ақпараттық құралдарда оқымайтын, жұмыс істемейтін, қайта даярлаудан өтпейтін, ештеңеге құлықсыз жоқ жастар деген түсінік беріліп отыр. Кең қолданыста осылай. Енді алдымен осы терминнің өзіне тоқталайықшы. Нич жастары деген түсінікке біз беріп жүрген сипаттама дұрыс па? Ниттің түрлері. Антисоциал. Жұмыс істемегенде ғана өздерін жайлы сезінетін жастар. Хикимори. Өзге адамдармен араласа алмайтын адамдар. Пассив. Өзіне деген сенімі мен мотивациясы жоғынан жұмыс таба алмай жүрген жастар. Көңіл қалған. Бұрынғы жұмысынан жағымсыз әсер алған. Ендігі еңбек істемеймін деп бел буған адамдар. Қазір әлемнің 120 екелі жастарға қатысты ұлттық саясат жүргізіп, оны дамыту және қорғау туралы арнайы заңнама қабылдаған екен. Енді барша әлем алаңдап отырса, бұл бейжай қарайтын мәселе емес қой. 2021 жылдың бірінші жартысында 6.7% құрапты. Елдегі 14-29 жас аралығындағы жастардың саны 4.300.000-ға жуық. Осының ішінде 237.000-ы нит саналатын жастар. Әлемдік еңбек ұйымының дерегі бойынша нит санатындағы жастар саны аз елдер. Жапонияда 3%, Нидерландияда 3.1%, Сингапурде 4.5%, Германияда 5.4%, Швейцария елінде 6%, посткеңістік елдер арасында нит үлесі Арменияда 36.5%, ал Молдовада 27.9%. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.